5 жыл бойына осы тігін саласымен айналысып келемін. Осы уақытқа дейін үйде кішкентай машинкамен тігіп жүрдім. Сәуір айында 2022 жылы грантқа тапсырып, 1 225 000 көлемінде грант ұтып алдым. Және осындай үлкен цех ашып, қасыма көмекші қыздар алып, тапсырысты көбейттік. Бүгінгі кезде біз қыз жасауын толық қамтимыз. Құрақ көрпешелер, махаббат көрпелер, қазақша киімдер, көйлектер тігеміз. Қазіргі уақытта күнделікті осы жұмысымыздан тігіп, заказымызды көбейтіп, пайдасын көріп жатырмыз. Болашақта осы цехымызды үлкейтіп, жұмысшыларды көбейтіп, тапсырысымызды көбейткіміз келеді. Жұмысын бастай алмай қорқып жүрген жандарға қорықпаңыздар, еңбек етіңіздер, жұмыстарыңызды басыңыздар, міндетті түрде жемісін көресіздер.